Мешіт қызметкерлері 20 тоннадан астам азық-түлік өнімдерін таратты. Олардың қатарында 40 қабат картоп, қызылша, пияз, сәбіз және басқа да өнім түрлері қамтылған. Оның ішінде 3 тонна ұн бар. Бұған қоса азық-түлік өнімдері салынған қол сөмкелер 40-тан астам жанұяға үлестіріліп берілді. Індет басталғалы, мынау дүниежүзінде жайылып жатқан пандемия басталғалы, көптеген шектеулер қойылды ғой. Міне осы сәтте біз Қарағанды облысының мешіттерінің ұжымы және жамағаттар бірлесе отырып, осы қарапайым халыққа, мұқтаж халыққа бір өзіміздің қамқорлығымызды көрсету ниетіменен бір үлкен жұмыстарды бастап кеттік. 2 күнде облыстық мешіттің жұмысшы қызметкерлері 2000 данадан астам бетперделер тіккен. Оны әзірлеуге 30-дан астам волонтерлер көмек қолын созыпты. Бір адам тәулігіне осындай өнімнің 60 данасын әзірлеген. Бетперделерді бірнеше рет қолдануға болады. Оларды қайта жуу арқылы пайдаланған жөн дейді ұйымдастырушылар. Бұл жаңағы маска үлгісі барлығы медициналық неге сай келеді. Бұл масканы жаңағы бір 3 күн қолдануға болады, жуып, одан кейін қайтадан үтіктеп, қайтадан киюге де болады. Біраз уақытқа шыдамды. Матасы да өте жақсы, ауаны да жақсы өткізеді. Өте сапалы деңгейде жасалынып жатыр. Азық-түлік өнімдері мен бетперделер сұраныс білдірген тұрғындарға тегін таратылуда. Қарағанды облысындағы 140-тан астам мешіт өкілдері бұл қайырымдылық шарасын қызу қолдаған. Бұл игілікті шараның көмегін қажетсінген жандар үшін төмендегі телефон нөмірлеріне хабарласуға болады. Сейітқали Әшім, Мұрат Төкенов, Зарина Зұлпықар, Сарыарқа телеарнасы.